армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Эльмира Садуақасова. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Аққайың ауданында қоныс аударушыларға арналып үйлер салынып жатыр. Су жаңа баспаналар қашан тапсырылады? Петропавлда үйде жалғыз қалған 4 жасар бала 5-ші қабаттағы терезеден құлады. Қазір дәрігерлер балғынның өмірі үшін күресіп жатыр. Облыс орталығына атлерсектен келетін қар жауды, соның өзі жүріп тұруға біраз кедергі келтіруде. Жауапты қызметтер ақ ұлпаны уақытында тазалауға үлгеріп жатыр ма? Қаңтар қазан айлары аралығында Петропавл қаласындағы кәсіпорындар 124,2 миллиард теңгенің өнімін шығарған. Бұл жалпы облыстық көлемнің 64,1% құрайды. Дайындалған тауар құнының 65% қайта өңдеу өндірісіне тиесілі. Мамандар азық-түлік әзірлеу ісінде де шамамен осындай көрсеткішке қол жеткізді. Осылайша 2018-дегі межеден асып түсті. Макарон жасау 50%-ға ұлғайған. Ал ірімшілік 40, ашымалы сүт өнімдері 12, қара құмық 6,5%-ке артқан. Энергия мен жабдықтау жұмыстарында да өсім байқалады. Мұндағы жоғарылау 106%-дан асып түсті. Биыл Аққайың ауданына оңтүстіктен 51 отбасы қоныс аударған. Қазір оларға арналып жаңа үйлер салынып жатыр. Бұл жұмыс келесі жылы да жалғасын таппақ. 2020-да ауданға тағы 50-ден астам жанұя көшіп келеді деп жоспарланып отыр. Бұл туралы Аққайың ауданының әкімі Рүстем Елубаев тілшілерге берген сұхбатында айтты. Жыл басынан бері Аққайың ауданына еліміздің оңтүстік өңірлерінен 51 отбасы қоныс аударыпты, яғни 200-ге жуық адам. Қазіргі күні олар толық жұмыспен қамтылған. Көбісі өз мамандықтары бойынша қызметке орналастырылып жатса, кейбірі мемлекеттің қолдауына жүгініп кәсіп ашуда. Және олар үшін салынып жатқан 32 баспананың құрылысы аяқталуға жақын. Бүгінгі таңда 32 үй салынып жатыр. Соның бүгінгі күні мен сіздерге айтайын, 22 үй уже міне дайын, уже міне жаңа конкурсный жұмыстарды өткізіп, міне уже ол үйлерді біз сатып алып, жаңағы келген көп балалы бірінші отбастарына беріп атырмыз. 5 бала, 4 балалы отбастарына беріп атырмыз. Осы декабрдің 15-ні дейін, осы тәуелсіздік күнімізге дейін біз оны үйлерді барлығын бітіріп, отбастарын кіргіземіз. Келесі жылы Аққайың ауданына тағы 54 жанұя қоныс теппекші екен. Бұл бағыт бойынша қандастарымыз үшін дәл осыншама баспана тұрғызылады. Ел президенті өзінің сайлауалды бағдарламасында 2022 жылға дейін еліміздегі барлық апатты жағдайдағы және 3 ауысымды мектептер мәселесін шешеміз деген болатын. Осы орайда Аққайың ауданы бойынша 12 мектеп күрделі жөндеуден өткен. Оған облыстық бюджеттен 425 миллион теңге бөлініпті. Біраз мектептер осы кіріп 12 мектеп күрделі жұмыстан өтті. Жаңағы әйнектерін ауыстырдық, шатырларын ауыстырдық. Енді қазір әкім облысы тапсырма беріп жатыр. Жаңағы ішкі құрылыстың жасау керек, кабинеттерін жасау керек, жаңағы сәкілерін ауыстыру керек. Сол сияқты кабинеттерді жөндеу керек, есіктерді жөндеу керек деп. Осы орайда келесі жылы тағы 8 мектеп күрделі жөндеуден өтпек. Қазіргі күні оған қатысты жобалық сметалық құжаттама дайын тұр. Сондай-ақ жол мәселесі де біртіндеп шешіліп келеді. Үстіміздегі жылы аудан бойынша 50 шақырымнан астам жол қалыпқа келтірілген екен. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тіреужанов, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының есеп беру конференциясы өтті. Жиын барысында соңғы 4 жылда атқарылған шаруа қорытындыланып, алдағы жұмыс жоспары сөз болды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Ауылдық елді мекенде тұратын ағайынның тұрмысын жақсарту. Бұл ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының басты мақсаты. Бүгінгі басқосуда ұйым филиалының төрағасы Иван Кендюк 2015-2019 жылдар аралығында осы бағытта атқарған жұмыстарын жіпке тізді. За 4 года. Соңғы 4 жылда партия 4 мәселе бойынша ауқымды жұмыс атқарды. Экологиялық таза тағам өндірісі мен жалпы ғылым саласын дамыту керек. Ауыл тұрғындарын таза ауыз сумен қамту мәселесі де өзекті. Және де ауыл шаруашылығы техникаларын жаңарту ісі бір жолға қойылуы тиіс.
Жалпы осындай жиындар еліміздің барлық аймақтарында өтуде. Ауыл партиясының өкілдері өзекті мәселелер мен оларды шешу жолдарын республикалық деңгейде талқыламақ. Жиынға қатысқан ұйымның төрағасы Али Бектаевтың айтуынша, партия елдегі агроөнеркәсіптік кешенді шағын және орта бизнесті дамытуға атсалысып, жастарды ауылға тарту бойынша бастамалар көтеруі тиіс. Біздің негізгі мақсатымыз болашақта парламенттік партия болу деген. Ол үшін халықтың, әсіресе мына электораттың, одан кейін мынау ауыл тұрғындарының ғана емес, жалпы түрлі салада қызмет жасайтын біздің азаматтардың, Қазақстан тұрғындарының көңілінен шығатын шаруа болу керек, жұмыс болу керек. Партия ұйықтап жатпау керек. Партия сайлау мен сайлау кездерінде ғана оянатын партия болмау керек. Біздің негізгі мақсатымыз осы партияның күнделікті жұмысы халыққа қызмет ететін болса деген мақсатта. Айта кету керек, ұйым мүшелері өз пікірлерін Елордада қарашаның 27-сі өтетін ауыл партиясының 16-шы съезінде ортаға салмақ. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Биоакустикалық түзету. Процедура барысында ми өзін-өзі емдейді. Бұл әдіс мінез құлық, сөйлеу және үйренушілік қабілеттерінің бұзылуын түзету кезінде жақсы танылған. Мекенжай, Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Хабарымызды жалғастырайық. Петропавлда жаға ұстатарлық жағдай болды. Жексенбі күні баспананың 5-ші қабатындағы терезеден 4 жасар балғын құлап кетті. Бұл өңірде үстіміздегі жылы орын алған осымен 4-ші оқиға. Қазір дәрігерлер баланың өмірі үшін күресіп жатыр. Кеше қарашаның 24-ті Амангелді көшесінің бойындағы мына үйдің 5-ші қабатынан бүлдіршін құлады. Оқиға күндізгі 12-лер шамасында орын алған 4 жасар бала бірден ауруханаға жеткізіліпті. Қазір жергілікті ақхалаттылар балғынды өлімнен арашалап қалу үшін барларын салуда. Ауруханаға бүлдіршін аса ауыр халде жеткізілген, дәрігерлер балғынға бірден ота жасапты. Операцияның барысында мамандар сол жақ самайындағы батыңқы сынуды орнына келтірген. Ол қазір ес-түссіз жансақтау бөлімінде жатыр. Бір тәуліктің ішінде балғын есін жимапты. Бүлдіршіннің жағдайы әлі де аса ауыр деп танылуда. Дәрігерлер алдын ала болжам құруға да өте қиын дейді. Черепно-мозговая травма. Баланың бас сүйегі мен миына зақым келген, миы қатты соғылған, одан бөлек балғынның өкпесі жарақаттанған. Жағдайы аса ауыр болғандықтан біз оны жасанды комаға түсірдік. Қазір бүлдіршін дәрігерлердің бақылауында. 4 жасар бүлдіршіннің терезені ашуына не себеп және ата-анасы қайда болды деген заңды сұрақ туындайды. Бұл ретте оқыс оқиғаның орын алуына байланысты бірнеше болжам бар. Бірі бала жатын бөлменің терезесінен достарын көріп сөйлескісі келді деседі. Сол уақытта москиттік торға сүйеніп жерге құлдилаған. Екінші нұсқаға сүйенсек, балғынның назары үйден шығып кетіп бара жатқан әкесіне ауған. Тәртіп сақшыларының ақпаратына сәйкес, кішкентай қала тұрғынының анасы үйде болмапты, ал әкесі пәтерден аз уақытқа шығып кеткен. Бұл ретте құтқарушылар ата-аналар қауымына барлық сақтық шараларын қаперде ұстауды ескертеді. Чтобы не оставляли детей без присмотра. Ең бірінші кезекте балаларды жалғыз қалдыруға болмайды. Терезе мен балконға жақын жерде ойнап жүрген бүлдіршіндерді көзден таса қылмаған жөн. Ең дұрысы есігінің тұтқасын бұғаттауға жет. Не болмаса мүлдем алып тастау керек. Тағы терезе сыртынан темір тор орнатуға болады. Айта кету қажет, бұл өңірде үстіміздегі жылы орын алған осымен 4-ші оқиға. Жаз мезгілінде көп қабатты үйдің терезесінен 3 бүлдіршін құлап көз жұмған болатын. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Сенбі күні Петропавлда партизан көшесіндегі 5 қабатты үйден өрт шықты. Шұғыл хабар төтенше жағдайлар департаментінің мамандарына сағат 15:35-те келіп түскен. Оқиға орнына 2 бірдей өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамдары жіберіледі. 5 минуттың ішінде келіп жеткен құтқарушылар 4-ші мен 5-ші қабаттардан түтін шығып жатқанын көреді. Сол сәтте жоғарғы қабаттың балконында кәмелетке толмаған 2 бала мен 18 жастағы қыз тұрған. Өрт сөндірушілер 3-ін де аман есен құтқарып 32 адамды қауіпсіз жерге шығарады. Өрт 9 минуттың ішінде сөндірілген, от электр қалқанынан шыққан көрінеді. Тілсіз жау шарпыған аумақ 2 шаршы метрді құрайды. Қазір келген материалдық шығын анықталып жатыр.
Үстіміздегі жылы өңірде 600-ден астам өрт фактысы тіркелді. Оқыш айттардың дені қарапайым ережелерді сақтамаудың салдарынан орын алған екен. Соңғы оқиғалардың бірі жексенбі күні қалада тіркелді. Пәтер ішінде темекі шеккен нәзік жанды ұйықтап кеткен болуы керек. Үйдің ішінен оның жансыз денесі табылды. Тағы бір тұрғын жансақтау бөлімінде жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Солтүстік Қазақстанды өрт сөндірушілер үшін өткен апта оңайға соқпады. Қайыңдықтар арасы 40 минут болатын екі бірдей қызыл жалынмен арпалысты. Ал шаһардағы құтқарушылар үшін демалыс күні тынымсыз болды. Назарбаев көшесіндегі 258-ші үйдегі пәтерлердің бірі жанып жатқаны туралы хабар өрт сөндірушілерге кешкі 11-ден 14 минут кеткенде жетіпті. Мамандар бірден төтенше жағдай орын алған жерге беттеген. Анықталғандай, қызыл жалын екінші қабаттағы екі бөлмелі баспананы шарпыған. Открытые двери жилого дома. Мамандар оқиға орнына жеткенде пәтердің есігі бұзылған болды. Куәгерлер қою түтінді көргенде тұрғындарды шығарамыз деп ұмтылған. Осылайша азаматтар екінші топтағы мүгедекті құтқарып қалды. Ер адам ауыр жағдайда ауруханаға жеткізіліп, жансақтау бөліміне жатқызылды. Ол масан күйде болыпты. Тағы пәтерден 1974 жылғы әйелдің денесі табылды. Тілсіз жауды ауыздықтамас бұрын құтқарушылар тұрғындарды эвакуациялауға кіріскен. Далаға 25 адам шығарылыпты. Тағы 4-ші қабаттан 3 тұрғын жеделсаты арқылы қауіпсіз жерге жеткізілген. Кейін өрт сөндірушілер 25 шаршы метрге жайылған қызыл жалынды ауыздықтады. Алдын ала болжам бойынша тілсіз жау пәтер ішінде темекі тартудың салдарынан орын алған. Ал кеше түс уақытында жеткен хабар бойынша шаһардағы әрбір бөлімше іске кіріскен. Осылайша қаланың жер-жерінен техника мен жеке құрамалар Масладел серіктестігінің элеваторы ваторына аттанды. Кәсіпорын қауіптілігі жоғары нысандардың қатарына кіреді екен. Қызыл жалын шыққан элеваторға беттеп бара жатқан кезде кішігірім жол көлік оқиғасы орын алды. Өрт сөндіруші көлікпен жеңіл машина соқтығысты. Барлығымыз білетіндей апаттық дабыл қосылған техникаға темір тұлпарлар мен жаяу жүргіншілер жол берулері қажет. Қазір құзырлы органдар мен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Жалпы жыл басынан өңірде 627 өрт оқиғасы тіркеліпті. Қызыл жалын 37 адамның өмірін жалмаған. Эльмира Сыдуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Соңғы екі күнде өңірде 9 мм-ге дейін қар түсті. Бұл кей аумақтарда 10 күндік норманы құрайды екен. Қазір іске жауапты мамандар облыс орталығының көшелерін ақұлпадан тазалап жатыр. Негізгі шаруа кешкі 10 мен таңғы 6 аралығында жүргізіледі. Күндізде біраз жұмыс тындырылады. Тақырып тәріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Бүгін Петропавлдың үй аулаларында, көшелерінде қолдарына күрек, сыпырғыш ұстаған жандар өте көп жүр. Олар маңайды қардан тазалауда. Ақ ұлпа қалың емес, бірақ соның өзінде жүруге кедергі келтіреді. Әрине, жастар жағына аса қиын емес. Олар мұндай ауа райында діттеген жерлеріне еш қиындықсыз жетер анық. Ал қарттар мен мүгедек адамдар үшін жүріп тұру біраз машақат тудырады. Бұл пікірмен қала тұрғындарда келісіп отыр. Қар жауып тұр. Бұл өте әдемі. Бұны уақытылы тазалап тұру керек. Себебі ол мүгедек адамдарға, үлкен жастағы адамдардың жүріп тұруына қиындық тудырады. Эти улицы должны быть очищены. Мына көшелер қардан үнемі тазаланып тұруы қажет. Әрі көктайғақтың алдын алу керек. Әділет басқармасының маңы мұз, жүру өте қиын. Коммуналдық қызмет жұмысшылары бел жазбастан қар тазалап жүр. Олар іске кеше түнде кірісіпті. 12 кәсіпорынның 70-ке жуық өкілі техникалармен кешкі 10-нан бастап, таңғы 6-ға дейін көшелер мен тротуарларға механикалық тазарту жүргізген. Яғни ақ ұлпаны жолдың қос қапталына шығарған екен. Мұндай іс бүгінде жалғасын тапты. Арнайы көліктердегі жандармен қоса Коммунхоз Петропавл серіктестігінің 200-ге тарта қызметкері өздеріне жүктелген міндетті орындады. Жауапты шаруа алдағы уақытта да тындырылып отырады. Работы у нас в основном проводятся. Негізгі шаруа түнгі уақытта жүргізіледі. Бұл кезде тұрғындардан көліктерін көше бойында емес, аулаға қоюларын сұраймыз. Өйткені жол шетіндегі машиналар коммуналдық қызметтердің ісіне кедергі келтіруі мүмкін. Қар қалың түскен жағдайда жаппай шығару жұмыстарын бастаймыз.
таңға, күндізгі уақытта мамандар көшелерге, аялдама маңдарына, және жаяу жүргіншілер жолағына көктайғаққа қарсы материалдарды да төсеп жатыр. Іске 4 техника тартылыпты. Құм-тұз қоспасы жеткілікті. Бүгінгі күні 2,5 мың текше метр инерттік дүние бар. Қар тазалау жұмыстары алдағы уақытта қыза түспек. Қазгидромет мамандарының сөзінше, өңірде тағы да қар жауы мүмкін. За прошедшие сутки и за ночь по северо. Өткен тәулікте және бүгін түнде солтүстік Қазақстан облысынан бірден 9 миллиметр аралығында қар түсті. Бұл кей аумақтардағы 10 күндік норманы құрады. Осындай ауа райы алдағы күндерде де сақталады. Кей жерлерде ақ ұлпа түсет, тұман болады. Оңтүстік батыстан соғатын желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді. Оның үстіне өңірімізде алдағы күндері күн суытады. Мамандардың айтуынша сынап бағанасы түнде -20, ал күндіз 15 градусқа дейін төмендейді екен. Сондықтан сақтық шараларына аса мән берген жөн. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Сақтансаң сақтаймын, қазір автобустан түскенде де аяқты жерге аңдап басу керек. Көктайғақ белең алған уақытта жарақат алу жағдайлары жиілейді. Үшінші қалалық ауруханаға сенбіден бері тайып құлап, қолаяғын сындырып алған 130-ға жуық адам жүгінген. Тақырыпты Ақтолқын Сұлтан қанғызы тарқатады. Альфия Жумабаева Петерфильд селосының тұрғыны. Екінші қалалық ауруханада фельдшер болып қызмет етеді. Нәзік жанды күн сайын Петропавлға қоғамдық көлікпен қатынайды. Күнделікті тірлікпен жұмысына бара жатқан ақ халатты жан бүгін автобустан түсе бере аяғы тайып кетіп құлап түскен. Автобустан түсе бергенімде құлап түстім. Қолым қатты ауырды. Орнымнан өздігімнен тұра алмадым. Бір жігіт көмектесті. Ауруханада жұмыс істейтіндіктен сынғанын бірден түсіндім. Шынымен жабық күйдегі сынық екен. Енді бір ай бойы гипспен жүремін. Ал Елена Кочетова болса, жарақат бөліміне ұлының құрбысын алып келіпті. Жарақат алған қыз жергілікті колледждердің бірінде оқиды. Ол да бүгін оқыс оқиғаға тап болған. Бұрында жаяу жүргінші жолынан өте берем дегенде аяғы тайып құлаған екен. Ол бастапқыда құлағанына қатты мән бермеген екен. Анасы жақпамай жаққан, кейін ауырғаны басылмаған соң ауруханаға бармақшы болыпты. Дәрігерлер тізе буынның менискусының жарылуы деген диагноз қойды. Ана болған соң уайымдап тұрмын, мынадай көктайғақта абайлап жүру керек. Жалпы бүгінгі күні түске дейін үшінші аурухананың жарақат бөліміне келген адамдардың саны 15-ке жуықтаған. Жапа шеккендердің жастары да, алған жарақаттары да әртүрлі. Егде жастағы жандардың төртеуінің жамбасы сынған, ұйығы шыққан адамдар да келді. Ал көп кезескен жарақат түрі аяқ қолдың сынуы мен тобықтың шығуы. Келушілердің жарақаттарының деңгейлері әр түрлі. Бірінің шығып кеткен тұсын бірден орнына салуға болады, ал енді біріне ота жасауға тура келеді. Ауа райы құбылмалы, бірде аяз күшейсе, бірде күн жылынып кетеді. Еріген қар ақыры қатып қалады. Үстіне жауған үлпілдек ақ ұлпаны адам басып қалғанда, аяқ киімі мықты болмаса, әп сәтте құлап жығылуы мүмкін. Көшеге құмаралас түссе бөгерек, әсіресе балаларға жолдан өтерде абай болуға жет. Қоғамдық көлік жүргізушілері жылдамдықты кішкене баяулатуларға жет. Аялдамаға тоқтаған кезде де асықпай, тұрғындар толық түсіп мінгеннен кейін ғана қозғалуы тиіс. Сенбіден бері үшінші қалалық аурухананың жарақат бөліміне 130-ға жуық адам жүгінген. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Өңір полицейлері қош етелдік жүргізушіге көмек көрсеткен. Өткен аптада сәрсенбеге қараған түні жасымық тасымалдап бара жатқан екі түркиялық жүргізуші жолда тоқтап қалады. Олардың ауыр жүк көліктерінің жағармайы суықтан қатып қалған екен. Алматы-Екатеринбург тас жолының Ғабит Мүсірепов ауданындағы 90-би ауылына жақын жерде қалып қойған шетелдік азаматтарды ең алдымен өңірдің көлік жүргізушілері байқаған. Олар өз кезегінде тәртіп сақшыларына хабар береді. Оқиға орнына дереу полицейлер мен жедел жәрдем қызметі жетіп, тиісті шараларды қолға алады. Алғашқы көмек көрсетіліп, жүк көліктерін жөндеуге жібереді. Өзгеде жаңалықтарға кезек берейік. Қала тұрғындары заң мамандарынан тегін кеңес алады. Облыс орталығында халық заңгер атты республикалық акция өтті. Шара барысында 30-дан астам маман 3 сағаттың ішінде 100-ден аса азаматты қабылдап, сұрақтарына жауап берген. Бердімұрат Баймұқан толықтырады. Жер, үй, салық төлеу және өзгеде мәселелер. Әр сала өкіліне келіп жолығып жатқан тұрғындар сан түрлі сұрақ қоюда. Сауалдың жауабын іздеп табалдырық тоздырудың қажеті жоқ. Қалаған тұлға осы жерден табылады.
Халық заңгер республикалық акциясына өңірден 30-дан астам маман қатысуға ниет білдіріпті. Мемлекеттік қызметшілер, заңгерлер мен адвокаттар, олар әрбір азаматтың мәселесіне қатысты тегін кеңес беріп жатыр. Бүкіл Қазақстан бойынша осындай біздің жергілікті халық үшін тегін құқықтық, заңдық көмек көрсету, кеңес беру. Ол жалпы негізгі мақсаты біздің халықтың құқықтық және заңдық деңгейін көтеру. Біздің халыққа әсіресе үлкен бір көмек болады деп ойлаймыз. Сергей Самаруков азаматтық құқық жөнінде білгісі келген. Нақты ниет орасында екенін ашылып айта қоймады. Жалпы жеке өзі үшін шараның зор пайдасы тиіпті. Уақытым зая кеткен жоқ, сұрағыма нақты жауап алдым деді. Хорошо, что такая акция есть. Мына акция жақсы ойластырылған екен. Қаланың ортасына түрлі маманды топтастырған. Ешбір мекемені аралап, заңгер іздеудің қажеті жоқ. Небәрі 10 минуттың ішінде тұшымды жауап алдым. Жалпы халық заңгер акциясы барысында 3 сағаттың ішінде мамандарға 100-ден астам азамат жолығыпты. Ұйымдастырушылар бұл шараны жылына бір рет емес, енді әр ай немесе маусым сайын өткізуді көздеп отыр. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна. Жерлесімі Самал Еслямова түскен Айка фильмі бүкіл қытайлық 28-ші Алтын Әте және Жүзгүл кинофестивалінде екі бірдей жүлдені қанжығалады. Ресейлік Сергей Дворцевойдың туындысы осы жолы үздік шетелдік режиссер аталымын жеңіп шықты. Сондай-ақ Самал Еслямова тағы бір мәрте үздік актриса атанды. Естеріңізге сала кетейік, кинотуынды осыған дейінде халықаралық кинофестивальдерде топ жарған болатын. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде алғаш рет киберспорттан топтық жарыс өткізілді. Сайыста студенттер мен оқушылар онлайн жүйеде танымал компьютерлік ойындарды ойнап сайысты. Толығырақ Маржан Қасымбек тарқатсын. Counter-Strike компьютерлік ойын. Мұнда жауласушы екі тарап болады. Ойын қатысушыларына тапсырманы соңына дейін орындау, немесе тірі қалып жауларды жою міндеті қойылады. Ойын бірнеше раундқа бөлінеді. Әр кезеңде ойыншы өзіне қару жарақ, оқ дәрі сатып алу арқылы өз күшін арттыра береді. Өзім бұл ойынға күніне шамамен 3 сағаттай уақытымды жұмсаймын. Бастапқыда отбасым оқуым алаңдап, қарсылықтарын білдіруші едім. Бірақ сабақта белсенділігімді жоғарылатқанымды көріп, рұқсатым берді. Ал мына кабинетте Dota 2 ойыны өткізіліп жатыр. Оған құрамы 5 адамнан тұратын 2 топ қатысуда. Олардың негізгі міндеті бір-бірлерінің картадағы ғимараттарын жою. Соңында ең көп ұпай жинаған команданың бір мүшесі ақтық кезеңге өтеді. Асылхан Әміржан тапсырманы бірінші болып аяқтады. Осылайша ол келесі тұрға жолдама алды. Dota 2 2011 жылы шыққан еді. Я мен 2012 жылдан бастап ойнап жүрмін. Я достармен бірге. Біз 5 адам болып қосылып ойнаймыз. Күн сайын бір сабақтан кейін бір бос уақыт болған кезде Discord деген программада жиналып, әңгімелесіп бірге бір уақыт өткіземіз. Киберспорттан топтық жарыс Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде алғаш рет ұйымдастырылып жатыр. Қатысушылар ойын өтерге дейін бірнеше күн дайындық жасаған. Олар қарсыластарының матчын талдап, мықты осал тұстарын анықтауды үйренген. Киберспорт негізінен Еуропа елдерінде кеңінен таралған. Компьютерлік ойын түрлері бойынша халықаралық немесе әлем чемпионаттары жиі өткізіліп отырады. Қазақстанда киберспорт енді дамып келе жатыр. Бізде заманға сай мықты ойыншыларды дайындап, түрлі додаларға қатысуға мүмкіндік жасап көрмекшіміз. Жалпы киберспорттан сайысқа 70-ге жуық жас қатысып жатыр. Дені мектеп оқушылары мен студенттер. Ойын соңында ең көп ұпай жинағаны 100 000 теңге көлемінде ақшалай сыйлыққа ие болады. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Өткен аптаның соңында жергілікті құлагер хоккей клубы павлодарлық Ертіс командасымен кездесті. Сырт айдында ұйымдастырылған қос матч тартысқа толы болды. Алғашқы ойында павлодарлықтардың айы оңынан туды. Олар солтүстік қазақстандық спортшыларды 4-2 есебімен тізе бүктірді. Ал келесі бәсекеде жерлестеріміз есе қайтарды. Біздің жігіттер көрші өңірдің еңбектаяқ шеберлерін 0-2 есебімен ұтты. Қазір петропавлдық құрама 33 ұпаймен турнирлік кестенің 9-ші сатысында тұр. Енді келесі кездесулерін қарашаның 26-сы және 27-сі күндері Өскемен қаласында Алтай Торпедоға қарсы өткізеді. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.